Соңғы 5 жылда алғаш рет еліміз бойынша өндірісте жарақат алу деңгейі 22%. Әлемдік рейтингте 30-шы орыннан 25-шы орынға тұрақтады. Кәсіпорындарда жүргізіліп жатқан жүйелі жұмыстар мен еңбек қауіпсіздігін сақтауға байланысты. Әлемдік және ұлттық стандарттардың енгізілуі өз жемісін беріп отыр. Шығыс Қазақстан мен Павлодар облысының еңбек инспекторлары қатысқан жиында саланың кемшін тұстары мен жетістіктері де сөз болды. Қазақстанда 670 мыңдай жұмысшы қауіпті әрі зиянды өндіріс орындарында еңбек етеді. Жылына 1,5 мыңдай адам жарақат алып, 200-ге жуық адам көз жұмады екен. Жұмыс беруші тарапынан да қателіктер кетіп жатады. Еңбек инспекторлары көрсеткіш төмендеттеп, тоқмейілсуге болмайтынын айтады. Анализ показывает, и в нашей области жұмыс барысында шарақат алуға себеп болған жағдайларға сараптама жүргізіледі. Біздің облыста зардап шеккен жұмысшылардың еңбек ережелерін өрескел бұзған анықталды. Сондықтан жұмысшыларға өндірістегі қауіпсіз шараларын үйретуіміз керек. Белгілі бір мамандықты игеріп шыққанша оларға сынақ мерзімі тағайындалуы тиіс. Өндіріс ошақтары мен тау-кен байыту кластері шоғырланған Шығыс Қазақстан облысында соңғы 3 жылда жұмысшылардың өндірісте алған жарақаттан қайтыс болу оқиғалары 47%-ке азайған. Еліміздің индустриалды өлкесі саналатын Павлодар облысында да қауіпсіздікке баса мән беріліп отыр. Жыл басынан бері 92 адам өндіріс барысында зардап шегіп, 8 оқиға қайғылы жағдаймен аяқталған. Бұл жерде жұмыс беруші тарапынан кеткен кемшілік анықталыпты. На самом деле. Ақиқатын айтсақ, әр бақсы жағдайға жұмыс беруші тарап кінәлі деп жатамыз. Бірақ еңбек кодексі сәйкес жұмысшының абайсызда қателікке бой алдыруда есепке алынуы тиіс. Сондықтан бұл жерде жауапкершілік екі жаққа бірдей болу керек деп ойлаймын. Қазақстанда ауыр еңбек жағдайында жұмыс істеу мен өндіріс орындарында жарақат алу деңгейін төмендетудің 2023 жылға дейінгі жол картасы 2023 жылға дейінгі жол картасы қабылданған. Кәсіпорынды жоспардан тыс тексеру үрдісі қысқарды. Ал еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қатысты 14 мыңдай өндірістік кеңес ұйымдастырылыпты. Қазір қолданыстағы еңбек заңдылығын жетілдіру жұмысы жүріп жатыр. Осындай үлкен ақпараттық науқан жүріп жатыр. Қауіпсіздік еңбек деген біз міне осы науқанның аясында 4-ші осындай үлкен семинар өткізіп отырмыз. Мынау қауіпсіздік жағдайды қамтамасыз ету жөнінде өндірістегі. Біз енді биылғы жылдың қорытындысы бойынша 20-25%-ға бұл жағдайларды төмендетуге тырысып отырмыз. Біз енді ақырғы мына 5 жылды салыстырған кезде жалпы мынау өндірістегі жарақат алу бойынша қазір 22% төмендеп отыр. Сондықтан бұл бағыт бойынша жұмыс мынау жұмыс берушілермен кәсіподақпен бірге жұмыс жалғасатын болады. Мамандардың айтуынша, еңбекшілердің жұмыс жағдайын жақсарту түрлі қауіп-қатердің алдын алуға мүмкіндік береді. Қазақстан электролиз зауытында қауіпті орындар жұмысшылардың көмегімен анықталады. Осының арқасында кәсіпорында биыл бір ғана бақытсыз жағдай тіркелген. Бізде дабыл бағдарламасы бойынша әрекет ету жүйесі іске қосылған. Еңбекшілер жұмыс істеуге қауіпті деген орындарды өздері анықтайды. Ұсыныс білдірген жұмысшыны ынталандыру мақсатында қосымша қаржылай сыйақы тағайындаймыз. Оқыс жайттардың алдын алуға байланысты жұмыстар жалғаса бермек. Өндірістік жарақатты түбегейлі жою үшін кәсіпорындарды цифрлық жүйеге көшірудің берері мол. Яғни адам қолмен атқарылатын жұмыс азайып, басқару тетіктері толық автоматтандырылады. Осы орайда Бозшакөл тау-кен байыту комбинатының тәжірибесі озық шыққан. Цифрлық технологияда жұмыс істейтін түсті металлургия алыбында биыл бірде бір жарақат тіркелмепті. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, Хабар 24, Павлодардан.